Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін өте керемет қасиетке ие, гриппке, тұмауға қарсы көмектесе алатын, иммунитетті көтеретін және көптеген ауруларға ем болған симбирдің пайдасы жайында бірнеше ақпараттармен бөлісемін. Видеоның соңында гриппке қарсы симбирден дайындалған чайдың рецептімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін көріп, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Зімбір, яғни имбирдің пайдасы жайлы ақпараттар өте көп және адам ағзасына пайдасы бар екендігі медицинада дәлелденген. Имбирдің бактерия, вирус және қатерлі тұрар қуаты өте жоғары, сондықтан оны тұмау тигенде, грипп болғанда өте жиі пайдаланып тұрған дұрыс. Имбирдің тағы бір қасиеті қан қысымын түсіреді және ағзадағы қан айналымын жоғарылатады. Және де миға оттегі тезірек баруына көмектеседі. Имбирдің құрамында пайдалы дәрумендер өте көп. Әсіресе Б тобына жататын дәрумендер және аскорбин қышқылдары бар. Бұл дәрумендер адам ағзасындағы иммунитетті күшейтуге жақсы көмектеседі. Имбирді кімдерге қолдануға болмайды? Ең алдымен асқазан, ішек жарасы барларға және бүйрегінде тасы бар адамдарға қолдануға болмайды. Жалпы имбир Қытай медицинасы бойынша денсаулық күтімінде ең жиі қолданылатын дәрілік шөп есептеледі. Имбирді арықтауға да жиі пайдаланып жатады. Көбінде диетологтар имбир тамырын шай ретінде көп қолданады. Имбирді қайнатып күніне 500-550 мг ішкен дұрыс. Немесе жапырақшасын алып, ауызға салып сорып жүрген де өте пайдалы. Жаңа тамырды лимон немесе бал қосып, шайға салып бұқтырады. Бұл сусын адам ағзасына өте пайдалы, жағымды болып келеді. Жаңа босанған аналардың денсаулығын түзету барысында қойдың етімен бірге имбирді қайнатып ішсе, энергиясы қалыпқа келіп, омырауда сүт мөлшері көбейе бастайды. Қазір қыс мезгілі болғандықтан адамдар жөтеле бастайды және тұмау болып, грипп болып жатқан адамдар өте көп. Дәл осы уақытта имбир қосылған чайды ішетін болсақ, ағзамызға берер пайдасы өте көп. Имбирдің дәмі қышқылдау болады, бірақ шайға қант немесе бал қосып ішетін болсаңыз, қышқылдығы мүлдем сезілмейді. Имбир қосылған чайды дайындау үшін осы видеоны мұқият көріп шығыңыз. Сондай-ақ имбир ішкі ағзаларды тазартуда ең таптырмас құрал болып табылады және адамның қан айналу жүйесін ретке келтіріп, организмге көп энергия сыйлайды. Имбирден жасалған сусындар және шайларды түнгі уақытта ішіп ұйықтауға кеңес етілмейді. Имбир өте қатты уытты өсімдік, сондықтан оны пайдаланғанда абай болған жөн. Әсіресе имбирдің шайын ішер кезде сақ болған абзал. Дәмі аздап ашыған немесе қышқылға айналған тәрізді болса, оны ішпеген жөн. Видео пайдалы болған болса, лайк басып, комментарий бөлімінде өз пікіріңізді қалдырыңыз.